Павлодарда туа біткен жүрек талмасы дертіне шалдыққан балаларға күрделі операциялар жасалып жатыр. Оған Беларусиядан арнайы кардиолог дәрігерлер келді. Олар қазақстандық мамандарға шеберлік сабақтарын өткізумен қатар жаңа технологияларды игеру әдістерін үйретеді. Мәселен, балалар кардиохирургы Юрий Чеснов ТМД елдерінде жақсы танымал. Ол мыңдаған операция жасады. Шетелдік маман талманы емдеу үшін жүректің жігін ажыратады. Мұндай ашық операциядан кейін балалар жылдам сауығады. Ал туа біткен жүрек талмасы дерті елімізде жиі кездеседі. Беларусьтықтардың айтуынша, заманауи қондырғылар мен жабдықтарды қолдану үшін мамандардың шеберлігін шыңдау қажет. Негізі елімізде адам денсаулығын сақтау мен салауатты өмір салтын қалыптастыруда жетістіктер жетерлік. Медицинская помощь в Казахстане. Қазақстанда медициналық көмек алудың қол жетімділігі дұрыс жолға қойылған. Кардиохирургия ғана емес, нейрохирургия, қан тамырлары хирургиясы, педиатрия, барлық сала бойынша адамдарға сапалы қызмет көрсетіледі. Ең бастысы, тұрғындарға дер кезінде ақпарат беріліп отырады. Мәселен, денсаулыққа жетік адам марафоны жайлы естіп жатырмыз. Бұл әр адамның өз денсаулығына жауапкершілігін арттырады. Жақсыны үйренбек деген Беларусияда дәл осындай шара ұйымдастыратынымыз анық.